Таңшопан жалғастырайық, қымбатты көрермен. Елордадағы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің жанынан жер мәселелері бойынша азаматтарға кеңес беру орталығы ашылды. Жер мәселелері бойынша консультациялық орталық елорда маңындағы тұрғындардан бастап барша қазақстандықтарға консультациялық қызмет көрсетуге қауқарлы. Елімізде жер пайдаланушылар қатарында саяжайлардың, жеке үйлердің, учаскелердің, ауыл шаруашылығы жерлерінің иелері мен гараждардың иелері бар. Осы жер пайдаланушылар өз территорияларына байланысты түрлі ірілі сұрақтар туындаған кезде мемлекеттік органдарға жүгінетін. Бірақ мәселе бір орталықтан шешіліп, бір жерден жауап алу мүмкін болмайды. Салдарынан азамат бірнеше мекемеге бас сұғатын еді. Осы оқулықтың орнын толтырып, бір терезе қағидат негізінде студенттерді тарта отырып, кеңес беру орталық құрылды, өтініш беру өте қолайлы. Өтініштер телефон арқылы немесе әлеуметтік желілердегі хабарламалар арқылы да қабылданады. Студенттер мен оқытушылардан құралған жобалық топ қазірдің өзінде жұмысқа кірісіп кетті. Өтініш түсіп, барлық жұмыс толығымен аяқталғаннан кейін орындалған жұмыс актісіне екі жақты қол қойылады. Қажет болған жағдайда келіп түскен өтінімдерді өңдеу жұмысына университеттің студенттері мен бөлек агроөнеркәсіп кешінің цифрландыру саласындағы жерге орналастыру, сәулет және дизайн факультеттері мен технологиялық құзыреттілік орталықтарының да мамандары тартылып отыр. Халықтың арасындағы жер проблемаларын біз жинап алсақ, сол проблемаларды біздің студенттеріміз отырып шешсе. Сонда біз әрі маман дайындауды да күшейтуші едік, әрі халыққа да тегін көмек беруші едік онда. Егер ешқандай шығындарды талап етпейтінін тек қана кеңес беру мәселесі болса, онда кеңес тегін. Ал егер жергілікті жерге шығу қажет болатын болса, не болмаса да қосымша жұмыстарды жасау керек болатын болса, ол шығындарды талап етеді, сәйкесінше ол ақылы деңгейге қарай өтеміз онда. Келесі деңгейде ақылы қызмет түрлерін оны жасауға да дайынбыз. Мына құжатты қалай рәсімдеймін, ол құжатқа алу үшін не істеуім керек деген секілді қарапайым сұрақтардан бастап, келеңді жаңағы үлкен мәселелі сұрақтар болса да, оның бәріне біз осы студенттерді жұмылдырып отырмыз. Ал студенттердің арқасында, тағы бір айта кететін жайт, ол студент келген сұрақты қарастырып, өңдеп, оған жауапты дайындайды, бірақ жібермейді тікелей. Бірінші ол жауапты мамандардың талдауынан өткізіп алады. Егер мамандарымыз, сарапшыларымыз, білікті оқытушылары бар, өндірістік мамандары бар, солар көріп, егер мынау жауап дұрыс деп шешсе, сонда ғана жауап сұрақ қойған адамға қарай жіберді. Осы кейс-центр біз мамандықта ашылғаннан бері мен осында жұмыс істеп жатырмын. Қазіргі кезде біз бастапқы уақытта екі апта бойы бізде пробный уақыттар болды. Ал қазіргі осы алдыңғы аптадан бастап жұмысымызды бастадық. Міне осы уақыт ішінде 2-3 бізде сұраныстар келіп түсті. Біз оның 2-3-ін қарастырып, оларды жіберді десек болады. Және де бізде кеңес беру орталығы бізде таңғы сағат 8-ден кешкі сағат 8-ге дейін жұмыс жасайды, үздіксіз.